Елбасымыздың «Болашаққа бағдар» рухани жаңғыру мақаласында осы туған жер бағдарламасы ұсынылып, одан қандай міндеттер шығатыны кеңінен таратылып айтылды. Осы бағдарлама аясында елбасымыз үкіметке Қазақстанның қасиетті жерлерінің географиясын жасауды міндеттеді. Бүгінде Қазақстанның сакралды географиясы деген жоба ұсынылып, оның ішінде 100 нысан енгізіліп отыр. Біз өте қуаныштымыз, осы Қазақстанның сакралды картасына Жамбыл облысынан 7 нысан енгізілді. Олар мынау өзіміздің Айша бибі, Қарахан кесенелері, Бабаджа хатун мазары, Тектұрмас кешені, Ақыртас сарай кешені, одан кейін мынау Меркі Жайсаң ғұрыптық ескерткіш кешені. Осы кешендердің тарихын, олардың қалай пайда болғанын көзі қарақты көрермен біледі деп ойлаймын. Бұл ескерткіштердің сакралды картаға енгізілгені біздің облысымыздағы, біздің өлкеміздегі туризмнің дамуына ықпал ететін сөзсіз.